Қысқасын айтқанда, жолым болмады. Әзіл ғой. Мен ұйқымнан тұрдым. Және сағатқа қарадым, бірақ сағат маған қарамады. Жарайды, болды, қумайыншы. Та, ё-моё, сағат мә, әлі таң болмапты ғой. Кет, мен ұйықтаймын онда. Кеттік. О, таң болған сияқты. О, таң болыпты. Кеттік, ал тұрамыз. Кеттік, жүрік. Қол жуайық. Және де мен бұл сөздерді байқамай айтып кеттім. Және де мен тұрдым. Жүріп бара жатқанда мысықты байқамай есіп кеттім. Мысық мені бір тепті. Және де менің үстіме шығып алып мені ұра бастады. Мен не істерімді білмедім. Мысықты итерсем де ол маған қайтадан келіп мені ұра бастады. Енді не істерімді білмедім. Бірақ мысықты көтеріп алғанда қайтадан түсіп мені ұрды. Және де мысық мені ұрып талдырып тастады. Сонымен мен талып, мысық кетіп қалды. Жарты сағаттан соң мен есімді жиып тұрдым. Және де мен үстімді қағып жатқанда осындай нәрсе істеп қойдым. Және де иісі бар ма деп қарау жай қарай салып едім. Одан кейін мен талып қалдым. Қысқасын айтқанда, жолым болмады.